саламатсыздар ма? Біліп жүрегіңге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш лайк бассаңыздар, мен қатты қуанамын. Мысалы, бұл әйел, қара еркек, қара адамдарды құқығын қорғау керек деген ақшыта осы бір жылда, бір-екі жылдықта осы қара жігітті өлтіріп тастаған полиция, соның кесірінен құқығы қорғалмаған дейді, сондықтан қорғау керек дейді. Бұның да бір постер дейді, Постер деген енді әсіресе кинотеатрда вот постер өте атақты, мысалы Человек-паук Нет пути домой деген жақында шықты, 2000 осы 21-де ме сондай сонда шықты, осы осындай постері бар. Постер деген көрдіңіз бе, тарту керек. Постердің өзіне үлкен мән беріледі. Политический постерлер бар, саяси бана, бірдеме сайлағанда керек, біреу сайлағанда маған дауыс бер дейді, партиялар ілініп тұрады остановкілерде, бана, билбордта неше түрлі рекламалар болады, бұнда постер дейді, екпе ал деп көрген боларсыздар, вакцинируйся деп жұлдыздар, бана, атақты адамдар, бұл да бір постер деп аталады, Мынау да көрдіңіздер, тамақ ішейін деп жатқан жерлерінде, міне кинотеатр. Кинотеатрлар постер деген атақты. Постер қандай деген сұрақ қояды. Не ол постер дегенде, мен түсінікті. Кинолардың постерлері. Мотивационный постерлер бар. Мысалы, әсіресе туалетте баратқанда, ты лучший деген постерлер бар. Билбордтарда да көресіздер ғой, неше түрлі компания, Snickers, Orbit, неше түрлі билбордтарда, билборд деген ана далада ілініп тұратын үлкен картинкалар, соны ол онда постер дейді. Бұл әйел табиғатты қорғайық дейді, бұл да постер болады. Театрларда осындай рекламалар болады, банағыда осындай бірдеме деген сияқты. Баян Сұлу қозы көрпеш Баян Сұлудың көрін спектаклі болады, келіңіздер деген сияқты. Ол да ілініп тұрса постер болады. Постер дегенде бірінші киноларға шығады, көрдіңіздер ғой, Марсианин деген сияқты. Бірінші көбіне киноларда постері қандай дегенде әйтеуір спокойно жауап бересіздер.